әлеуметтік желіде Нұр Отан партиясынан 150-ден астам адам шығып кетті деген ақпар тарады. Партияның облыстық филиал төрағасының бірінші орынбасары Гүлнар Толыбаева бұл жалған мәлімет деп отыр. Бүгінде өңірдегі мекеменің жұмысы қалыпты. Партияға 90 мың адам мүше, қатарында 304 депутат бар. Бірде бірі қызметтен кетпеді дейді Қожағұлқызы. Еске салсақ, еліміздегі төтенше жағдай кезінде бүлікшілер облыстық филиал ғимаратын қиратқан еді. Қазірде оны жөндеумен ТС Строй мердігер компаниясы айналысуда. Келер айдың соңына дейін нысан толығымен аяқталып, қолданысқа берілмек. Партияның қатарынан шығамын, партияның қатарынан кетемін деген адамдар жоқ. Және де мынау республика бойынша әлеуметтік желілерде партияның қатарынан 150 адам шығыпты деген бұл ақпарат шынға сәйкес келмейді. Өйткені біз басқа облыстағы да әріптестерімізбен бірге хабарласып отырмыз. Мемлекеттің басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың мәжілістің пленарлық отырысындағы айтқан үлкен жолдауын іске асырып, халықты соған жұмылдырып, берілген тапсырмалардың орындалуына белсене атсалысып жұмыс жасап жатырмыз.